билігі үйкейсіз жүргендерді қымбат қонақ үйлерге орналастырып, елді таң қалдырды. Нью-Йорктың бас қазынашысы Скотт Стрингердің есебінше жыл басынан бері осындай 815 азамат бір күндік жамбас пұлы $400 кем түспейтін Манхэттендегі отельдерге қонып шығыпты деп хабарлайды CTV. 19-20 қыркүйек күндері Нью-Йорк билігі кезбелерге бір түнеп шығу бағасы $629 тұратын 30 қонағы нөмірін ұсынған. Мэрияның өкілі Нью-Йоркте өткен Біріккен Ұлттар ұйымының жиынынан кейін 42 айында бағаның қымбаттағанын айтады. Осыдан кейін қала билігіне көбірек шығындануға тура келген. Тілшілердің түсіндіруінше Нью-Йорктік қаңғыбастардың көбеюінен мұндағы арнайы орынжайларға адамдар сыймай жатыр. Осыдан кейін қала билігі оларды қонақ үйлерге орналастыру туралы шешім қабылдапты. Нью-Йорктегі кезбелер ісімен айналысатын департамент бір үйсіз отбасын паналату үшін тәулігіне $174 жұмсалатынын айтып отыр. Ал Нью-Йорк мэриясы бұл шығынның орнын жабудың амалын қарастырып жатыр. Жығылғанға жұдырық. Лего конструкторлық компаниясы Еуродақ құрамынан шыққан Ұлыбритания мен солтүстік Ирландияға өз өнімін қымбатқа сататынын жария етті. Бұл туралы Evening Standard басылымы хабарлады. Дегенмен Легоның вице-президенті Фиона Райт тауар бағасын қымбаттататыны ескертілетін хаттың қашан жіберілетінін нақты айтпады. Шамасы компания менеджері бағаның қымбаттайтынын қыркүйек айында айтқан тәрізді. Ол сатып алушыларға алдағы екі айда рождестволық сауданың сәтті болуына тілектестігін білдіріпті деп жазады Evening Standard. Бұған дейін Еуродақ құрамынан шыққан Ұлыбританияда елдің ең басты рождестволық тағамы пудинг қымбаттаған еді. Ал Майнтек компаниясы жүргізген сараптамаға сүйенсек, десертке қолданылатын мейіздің бағасы бірден 21%-ға қымбаттап кеткен. Брекситтен кейін Лешала Теско мен Суис сауда белгілері және Нестле компаниясы да өз өнімдерін бағасын қымбаттататынын мәлімдеген еді. Канадалық Макгил университетінің ғалымдары өзен көлдердегі әлемдік су қорының көлемін есептеп шығарды. Бұл туралы Еурок Алерт ресурсы жазыпты. Қазір дүниежүзінде 1 400 000 көл бар екен. Олардың аумағы 10 гектар немесе 14 футбол алаңымен шамалас. Бұл су қоймаларда 180 мың текше километрден астам су бар. Ал жер бетіндегі ең ірі 10 көлге осы су қоймалардағы судың 85% тиесілі көрінеді. Канададағы 900 мыңнан астам көл барлық су қоймалардың 62%-ын құрайды. Бұл көлдер осыдан ондаған мың жыл бұрын мұздақтардың еруінен пайда болған деп жазады мақала авторы. Жер бетіндегі көлдердің жағалау шекарасы 7 миллион шақырымды құрайды екен. Бұл аумақ әлемдік мұхиттан да үлкен, әрі жер мен айдың арасындағы қашықтықтан 10 есеге артық. Басылымның жазуынша, жаңа жаһандық зерттеу жұмыстары ғалымдардың жер экологиясы көлдердің тигізер қаншалықты әсері барын анықтап бермек. Яхауды қапы қалдырғандар 1 миллиардтан астам қолданушының аккаунтын олжалапты. Guardian газеті бұл адамзат тарихындағы ең ғаламат ұрлық деп бағалап отыр. Бұл оқиға сонау 2013 жылдың тамызында болған екен. Бірақ құқық қорғау органдарының Яхауға берген ақпарат арқасында енді мәлім болып отыр. Болған жағдайға талдау жасаған компания расымен де Яхау қолданушыларының жеке басына қатысты мәліметтердің ұрланғанын қуаттады. Мұнда азаматтардың аты жөндері мен пошталық мекенжайы, телефондары, туған күні мен шифрлы-шифрсыз жауаптары бар, парольдері де қоса ұрланған. Бірақ қолданушылардың төлемдеріне қатысты деректердің қолды болғаны туралы ақпарат әзірге айтылар емес. Енді қаскөйлердің шабуылына ұшыраған азаматтарға мұндай жағдайда не істеуге болатыны туралы нұсқаулық жазылған хат жіберілетін болады. Ал қосымша ақпарат Yahoo сайтында жарияланады. Әзірге сервистің жұмысы көңіл көншітер емес, құпия сұрақтар деактивациялап кері қайтарып жатыр. Бірақ бұл ақпараттарды қаскөйлер өз мақсатына пайдаланып кетуі мүмкін. Әрі қауіпсіздік шараларын күшейтпеген өзге компаниялардың жапа шегуі де ықтимал. Yahoo 42 айында шамамен 500 миллион парольдің 2014 жылы ұрланғанын жария еткен еді. Бұл адамзат тарихындағы ең ірі ақпараттық ұрлық саналады.